Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте оңай, жеңіл жасалатын мимоза салатын жасаймыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Бізге керекті заттар: картоп, сәбіз, жұмыртқа, шпрот, сарымсақ және майонез керек болады. Барлығын осылай теркадан өткізіп дайындап аламыз. Сәбізді, картопты және жұмыртқаны біз алдын ала суда қайнатып аламыз. Енді салатты жасауға кірісейік. Осындай формаға жасасаңыздар, салаттарыңыз әдемі болып шығады. Енді картопты салып, үстіне майонез жағып шықтық. Шанышқының көмегімен біз шпротты езіп аламыз және картоптың үстіне шпротты салатын боламыз. Шпротты салып бірыңғай тегістеп алғаннан кейін үстіне майонез жағамыз. Майонезді жағып тегістеп алғаннан кейін үстіне сарымсақты қосамыз. Егер қаламасаңыздар, сарымсақ қоспай қоюға да болады. Бірақ сарымсақпен осы салаттың дәмі ерекше болып тұрады. Енді сарымсақтың үстіне сәбізді қосамыз, тегістеп алып, үстіне майонез жағатын боламыз. Майонезді жағып шыққаннан кейін жұмыртқаның ағын саламыз. Оның үстіне тағы да майонез саламыз. Бұл салат өзі слойный салат болғаннан кейін каждый слойканың арасына майонез жағып отыру қажет. Сол кезде салат дәмді болып шығады. Жұмыртқаның ағын салғаннан кейін біз сарысын саламыз және сарысының үстіне тағы да майонез жағамыз. Енді салатты формасынан шығарып, қалауларыңыз бойынша әсемдейсіздер. Мен укроп пен қалған жұмыртқаның сарысымен әсемдедім. Біздің салатымыз дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте оңай, жеңіл жасалатын салат. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.